Олы даланың ойлы өрнектері. Дәл осы тақырыпта Оңыз Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінде Рәсілбек Естемесовтің жеке шығармашылық көрмесінің қорытынды кеші өтті. КСРО суретшілер одағының мүшесі, мыңға жуық туындының авторы. Екі аптаға созылған көрмеде суретші шығармаларының бағыттары мен ерекшеліктері туралы ақпараттармен бөлісті. Ондағы суреттер ежелгі кезеңдерден сыр шертеді. Әр туындының өзіндік мән-мағынасы бар, бейнелеуінде ерекше. Жалпы көрме рухани жаңғыру бағдарламасымен тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында ұйымдастырылған. Мақсат рухани және материалдық жетістіктерді көрсетіп, жастарға ой салар дүние қалдыру. Аталған іс-шараға зиялы қауым өкілдері мен студенттер қатысты. Өз кезегінде Рәсілбек Естемесов ұйымдастырушыларға өз алғысын жеткізді. Осыны ұйымдастырып, рухани жаңғыру несіне солар бәріне. На студенттерге, нелерге, на мен жұмыстарымды көріп, бағалап не қылатқан. Бәріне рахмет айтам, осы ұйымдастырып, бәріне жасап бергендеріне. Керемет суретші, бір ғана жанрды қамтымайды бұл кісінің еңбектері. Францияда болған көрмесінің өзінің жоғары деңгейде көрермендермен қабылдануы, мынау гобеленге жасалған эскиздерінің өзінің табиғатпен, тылсым дүниемен байланысының өзі, бұл бір адамды кішкене жаңағы мейірімділікке, ізгілікке бағыттайтын, тамаша ой қозғай алатын жалпы тұлға болып қалыптасып келе жатқан азаматтың бойында мұны осынысымен де бұл дүниелер өте бір құнды деп есептеуге болады. Бұл көрмемен жалпы Рәсілбек Естемесов сияқты тума таланттың еңбегін осымен жауап қоюға болмайды. Бұл үлкен аудиторияларда көрсетілетін еңбектер, өзінің айтуынша мыңға жуық туындылар бар, еңбектер бар. Міне оны біздің өңіріміздің, жалпы еліміздің көптеген азаматтары көріп, біліп, оның әр шығармасының ар жағында жататын бір тамаша бір ойларды, былайша айтқанда, түйсігіне түйгені дұрыс.